Куни кеча франциялик Стефан Руссон өзінің педальлар білән жоқозланген яңге дирижабліні сноудан өткерді. Яқын келечекте ұшбу маслама ярдамыда Руссон орта ер денгізіні кесіп отмақчы. Руссонның фікіріче 175 километрлік елні бұкебі дирижаблда басы бұтыш үшін аэродинамика қонунларыны жүді яқшы өзләштіріш лазым. Шамалның екі обхаваның біраз өзгеріші үші үшін фалакет білән яқын тапшы мүмкін. Үшіш масламасының педальлары худды велосипедникіге оқшайды. У екі пропеллер ва 20 метрлік шар білән жоқозланген. 2008-йылда Руссон Ла-Маншны кезіп өтмақчы болды. Лекен фақаткені 35 километр елні 8 саат ішіде басып өте алды. Мана 9 ел өтіп, Руссон өз омадыны яна бір бар сынап көрмақчы.